Саламатсыздар ма студенттер. Қазақстанның ежелгі тарихы пәнінен кезекті дәрісімізді бастаймыз. Дәрістің тақырыбы ежелгі Қазақстан тарихының тарихнамасы және деректері. Бұл дәрісте мынадай сұрақтар қарастырылады. Бірінші, Қазақстандағы археология ескерткіштерді зерттеу тарихы. Екінші, Қазақстан халықтары жөніндегі ежелгі парсы жазбалары. Үшінші, Қазақстан тарихын зерттеудегі қытай деректері. Төртінші, Қазақстан тарихын зерттеудегі тантикалық авторлар деректері. Өткен сабақта біз жалпы кіріспе ретінде қарастырдық. Одан кейін мақсат міндеті пәннің сосын осы Қазақстанның ежелгі тарихына қатысты маңызды мәселелерді де қойған болатынбыз. Енді біз бірінші осы тарихнамасы мен деректанудан жалғастырамыз. Келесі, енді Қазақстанның ежелгі Қазақстан тарихының тарихнамасы мәдени тарихи кезеңдердің зерттелуімен тікелей байланысты. Яғни мәдени тарихи кезеңдер бізде қалай зерттеледі? Мұнда бізге археологиялық мәліметтер көмекке келеді. Яғни бізге белгілі Қазақстанның өзі кезең-кезең тас дәуірі, қола дәуірі, темір дәуірі дейтін болса, жазбаша деректер олмағандықтан бізде бірінші археологиялық деректерге сүйенеміз. Сондықтан да археологиялық тұрғыдан зерттелген еңбектердің барлығы бізде ежелгі Қазақстан тарихнамасының маңызды бөлшегі болып табылады. Сөйтіп енді бастапқы жалпы осы зерттеу қашан басталды? Қазақстан тарихын, ежелгі Қазақстан тарихын дейтін болсақ, бастапқы кезде ежелгі Қазақстанның көне тарихын, мәдениетін зерттеу археологиялық институтында да басталды. Әрине, бұған дейін зерттеу болмады деп айта алмаймыз. Орта ғасырлық деректер болды. Орта ғасырлық саяхатшылардың, араб парсы, оны біз деректерге тақырыбында айтамыз. Мына жерде енді зерттеу, деректерге сүйене отырып зерттеу деген ұғым бар. Яғни, егер тарихнама мағынасын ұқпайтында, тарихнаманы деген ұғымды білмейтін болсаңыздар, бұл тарихнама белгілі бір мәселе төңірегіндегі зерттеулер. Яғни, бізде айтып тұрған мәселе ежелгі Қазақстанның тарихының тарихнамасы. Яғни сондықтан ежелгі Қазақстан тарихындағы мәселелерді кімдер қай еңбекке қалай зерттеді, сол туралы тарихнама. Ал деректер енді ол сізге түсінікті. Мысалы Геродот деректерін айтамыз, Қытайдың деректері дейміз, ол түсінікті. Сондықтан да жалпы тарихта тарихи пәндерде мына тарихнама мәселесі өте күрделі. Жоғарғы курсқа барған кезде сіздер арнайы тарихнаманы деректерді өтетін боласыздар, пән ретінде қарастыратын болады. Енді сол Қазақстанның көне тарихын мәдениеттерді патшалық институтында басталды. Оны кімдер зерттеді десек, жекелеген ғалымдар, орыс чиновниктері, одан кейін көптеген ғылыми ұйымдар құрылды. Соның қатарында Орынбордағы орын комиссиясы, көптеген ғылыми қоғамдардың бөлімшелері және мұрағат жанынан құрылған ұйымдар, не осы статистикалық комитеттер, осылардың барлығы да ежелгі Қазақстанның ежелгі тарихы бойынша мәселелерді жинақтады. Сол жинақталған еңбектер нәтижесінде еңбек материалдар нәтижесінде еңбектер жақсы. Сол сияқты ірі-ірі археологиялық экспедициялар құрылды. Бұны біз үш кезеңге жалпы бөліп қарастырамыз. Археологиялық зерттеулерді Қазан төңкерісіне дейінгі кеңес дәуірінде және тәуелсіздік алғаннан кейінгі. Нәтижесінде осындай кезең кезеңдер бойынша жүргізілген археологиялық зерттеулер нәтижесінде 20-шы ғасырдың ортасында Алпысбаев, Медоев бастаған ғалымдар палеолиттанудың негізін қалады. Алпысбаевтың әйгілі еңбегі бар, яғни оңтүстік Қазақстанның палеолитистік күштердегі 79 ошақ көрген. Бұл үлкен алғашқы ірі бір монография жұмыс болды. Осы тас дәуіріне қатысты деген мәліметтер жинады. Одан кейін Медоевті айтуға болады. Таймағанбетов осы палеолитті дәуірін зерттеуге үлес қосқандар. Артихова, Мусте дәуірін, Таймағанбетов пен Ажерелев тағы да осы палеолитке қатысты мәселелерді көтереді. Лапчук, Аубекеров, Волошин, Касымов, Вишняцкий сияқты мамандардың еңбектерінде палеолит ескерткіштердің бірқатар проблемалары қарастырылды. Тәуелсіздік жылдарында да осы палеолитті зерттеу жалғасып,
Деревянка бастаган ресейлик ғалымдардын ичинде Петри Ленин бар, Балкова, Цыбанков бар курамында еңбектери жыйнакталды. Көптөгөн бизде жүздөгөн археологиялык эскерткичтер жетиштирилди. Мезолит, неолит дәвірлеріне келетін болсақ, Черник, Калая сияқты ғалымдар одақты экспедицияларды басқарып зерттеді. Мұнда айтып кету керек, енді мезолитті неолитке салыстырған кезде, әрине неолитте көп нәрселер, көптеген деректер бар неолиттер туралы, неолит кезең туралы мезолит скептиктер аз зерттелді. Атап айтсақ, Зайберт, Логвин, Бексейітов, Ишпак, Вертер осы тарихи кезеңдерді зерттеді. Зайберттің әйгілі Атбасар мәдениеті деген монографиясы солтүстік Қазақстан неолитіне арналды. Оның бастауымен Қызылжар қаласының археологтары Ботай қонысын ашып, неолит дәуіріне жататын Ботай жылқы шаруашылығы мәдениетін бөліп көрсетті. Дәуір ескерткіштерінің өзіндік ерекшеліктерін Логвин, Калиева, Зайберт және олардың мәдени дамуын айқындап берді. Қола дәуірі Қазақстанда кеңінен зерттелген ірі мәдени тарихи кезең бұл қола дәуірі. Оған Грязнов, Черник, Бернштам сияқты ғалымдар, Рыков, Комарова, Сальниковтардың жұмыстарын атап өтуге болады. Сальников осы андронт мәдениетін кезеңдерге бөлу мәселесімен айналысты. Және сол осы Сальниковтың кезеңдерге бөлу мәселесін көптеген ғалымдар басшылыққа алып, Қазақстанның басқа өңірлері бойынша қола дәуірін кезеңдер бойынша бөліп археологиялық кешендерін көрсетті. Діни наным-мәдениеттер мәселесін Кукушкин, баспаналар мен үй құрылысы жайында Лысенко, Таукенші жөнінде Жауынбаев сияқты жекелеген авторлар осы мәселелерді көтеріп зерттеді. Қарап отырсақ, белгілі бір кезеңдегі белгілі бір мәселемен айналысқан жекелеген авторларды айтып отырмыз. Одан кейін ерте темір дәуірі. Ерте темір дәуірі тайпалардың жерлеу ескерткіштері, қоғамдық құрылысы, тарихы, мәдениеті туралы проблемаларды Ақышев, Кушаев, Самаш, Төлеубаев сияқты авторлар, Досымбаева, тағы да көптеген археологтар зерттеп, көптеген мәселелер бойынша еңбектерін, тұжырымдарын нақтылады. Жартас суреттерін тарихи дереккөз ретінде саралап шыққан Самашевтың ерекше атап өтуге болады. Сол сияқты Самашевтың Берел қорғанынан табылған ескерткіші әйгілі, жаңағы айтып отырған Ақышевтың Есік қорғанынан алтын адамды табуы осы ежелгі Қазақстан тарихына үлкен бір жаңалықтар болып енді. Мысалы жаңа ақынның Беғазы Дәндібай мәдениетін зерттеуі Марғұланы онда ерекше айтып өтуге болады. Келесі Қазақстан тарихына қатысты жазба дереккөздерді ғылыми талдаудан өткізген отандық тарихнамада да көптеген авторлар бар. Олардың қатарында Аристов, Григорьев, Тюнер, Боровскалар айтуға болады. Қазақстандық зерттеушілер Еженханұлы, Мұхамбетханұлы, Сұңғатай, Дәулетхан және Көмек, Кенаятұлы, Исин сияқты авторларды атап өте аламыз. Қазіргі таңда ежелгі ерте темір дәуірінде тіршілік еткен түрлі этностардың саяси тарихы, этникалық мәселелері, қоғамдық қатынастары, миграциялық үрдістері сияқты, мемлекеттілігі сияқты мәселелер нақтылануда. Мысалы, осы көп уақыт соңғы кезге дейін темір дәуіріндегі мысалға мемлекеттердің сақтары, ғұндар, үйсіндер, ханылар, тайпалық бірлестіктер келетін болса, қазіргі кезде олардың мемлекет деңгейіне жеткендігі туралы мәселе нақтыланып айтылуда, жолға қойылуда. Әлі де бірақ кейбір мәселелер жөнінде шешуін таппағанда жағдайлары бар. Мысалы, оған жатуға болады. Мынау қазақ халқының шығу тегі қалыптасу Қазақстанның ежелгі тарихымен тығыз байланысты екендігі мойындаса да оны дәл көрсетіп, нақтылап, анықтап беру қиындау. Ұлттың қалыптасуы қола және ерте темір дәуірі тұсына баратындығын ғалымдардың көпшілігі ұстағанмен қазақ халқының автохтондығын жоққа шығарып оны миграциялық процестер нәтижесінде қалыптасты деген ғалымдар да жеткілікті. Сондықтан да осы мәселені шешу үшін әрине тағы да белгілі Қазақстанның зерттеуді аясында кеңейту керек. Енді деректерге келетін болсақ,
Әрине, біз төрт бірнеше топқа бөлеміз. Көне парсы деректері, ортан иран деректері, грек латын деректері және қытай деректері деп көрсетеміз. Ең бірінші көне парсы деректеріне жататындар мынау Зарастризм дінінің Авеста кітабы, иә. Одан кейін Ксеркстің жазбаларында бірінші Дарийдің Дисустың жазбасы. Мұнда Дарийді білесіздер, Дарий парсылармен, сақтармен соғысып, сол соғыстың нәтижесінде осы жазбаларды дүниеге келген болатын. Келесі ортаңғы гранит кескіші дейді. Парфяндар тілінен бастап ортаңғы кезең дейтін иран тілдеріндегі эпиграфиялық және нарративтік деректемелер осы аталады. Парфяндардың ортаңғы парсы, соғды, хорезм, мактя тілдері мен деректемелерде нашар қойландырылған басқа да бірқатар тілдер соған жатады. Келесі топты бізге қытай деректері құрайды. Енді сіздерге белгілі анасымациян, оның әйгілі тарихи жазбалары бар. Онда осы Орта Азия халықтары туралы, үйсін қаңлар туралы дерек береді. Келесі автор Бангу және Файе екеуі де мынау хан Қытай мемлекетінің хан династиясы бар ғой. Сол хан династиясының тарихын жаза отырып, сол Қытаймен қарым қатынаста болған ғұн үйсін қаңлар туралы деректер береді. Антикалық авторлар Икостан сіздерге белгілі Геродоттың Страбонның Соломей еңбектері. Мұнда сақтар мен скиф Кир патшасы жаңағы кімнің антикалық авторлардың сол парсылардың сақтар мен соғысына байланысты, одан кейін скифтер мен қарым қатынасына байланысты көптеген деректер қалыптасты. Соның ішінде мысалға біздің заманымыздан ең 5-ші ғасырдың ортасына жазған тарих атты 9 томдық еңбегінде 4-ші томында осы скифтердің географиялық орналасуы саяси тарихқа деп суреттеледі. Геродот білесіздер сақтарды көшпелі скифтер деп атаған болады. Одан кейін географ Страбонның еңбектері бар. Массагеттер мен сирдіндер туралы айтады. Олардың салт дәстүрі туралы келтірілген мәліметтер бар. Одан кейін мынау ерте мемлекеттік құрылымдар қалыптасқан дәуірдегі ғұндар туралы, ғұндардың Еуропаға жетуіне байланысты латын және рим авторларының деректері, Аммиан Марцеллин ғұндар туралы, Аттила туралы көптеген деректер келтірген. Йордан, яғни Готтаршы, ол да жаңа Аттиланың римге жоруы туралы бағалы мәліметтер келтіреді. Жаңағы осы деректерге сүйене отырып, бізде жаңа жоғарыда келтірілген мынау авторлар Бичурин, Аристов, Батыр деп айтып отырмыз мына жерде. Енді қорытындай келем. Ежелгі Қазақстан тарихының тарихнамасы мәдени тарихи кезеңдердің зерттелуімен тікелей байланысты. Яғни бүкіл археологиялық зерттеулердің қорытындылары бізге Қазақстанның тарихнамасын толықтырады. Археология бойынша қандай қай кезеңде кімдер археологиялық заттай деректерге қатысты және жазбаша деректерге де байланысты жаңа жоғарыда келтірген көптеген авторлар Қазақстанның ежелгі тарихын жазып көрсетті. Енді жаңағы жекелеген дәуірлерге қарай алатын болсақ, тас дәуірінің әр кезеңі, әр қайсының өзінің ерекшеліктері болды. Зерттеуге зерттеу нәтижелері бойынша да мысалы қола дәуірі жақсы зерттелінді, палеолит жақсы зерттелінді, неолит жақсы зерттелінді, темір дәуірінде де бір сыпыра еңбектер жарық болды. Сосын қазақ жерінің зерттеуі үш кезеңмен тұратындығы туралы жаңа айтылды археологиясы бойынша. Одан кейін екі темір дәуірінде тіршілік еткен түрлі этностардың саяси тарихы, этникалық мәселелері, қоғамдық қатынастары, миграциялық үрдістері, мемлекеттігі осы жазба деректер негізінде нақтыланды. Одан кейін деректерін айтатын болсақ, деректерге бізге белгілі жаңа жоғарыда келтірген ежелгі парсы, қытай антикалық авторлардың деректері Қазақстанның негізгі дерек көздері болып табылады екен. Бекіту сұрақтары енді сіздерге беріліп тұр. Қазақстандық дәріс бойынша қазақстандық палеолиттанудың негізгі саласылар кімдер, мезолит пен неолит дәуірі туралы кімдердің еңбектері бар, Беказадан дәуір мәдениетін ғылымға енгізіп өз еңбегін арнаған автор сияқты неге тағы да неолиттік аттастар мәдениет жайында зерттеген авторлар туралы түрлі осындай сұрақтар беріліп отыр. Және осы сұрақтардан басқа семинар сұрақтары да сіздер
Karıştıratın bolasıdır. Çünkü beni adibettir sonra üstünde oturmuşum sonunda. Yaksa onu osmen bizden bugün de dersimiz ayak kaldı.